Жүрек әлемнің жұмбақ көзі. Авторы Асылбекова Дана. Ертеде, бәлкім ертеде емес жақында болар, нақты уақыты белгісіз, орман арасындағы кішкене үйде әжесі мен қызы өмір сүріпті. Қыздың есімі Ағзия болатын. Ол өте әдемі, ақылына көрік сай қыз. Әжесі оны жазғы демалыстың уақыты келгенде ата-анасынан алып, сиқырлы орман шетіндегі кішкене үйге әкелді. Дегенмен ол үй қызыққа толы болатын. Әжесінің үйіне күн сайын бір адамнан қонақ кеп отырады. Әр қонақ әр мінездеді. Бірақ олардың әжеге айтатын әңгімелері үнемі бірдей болатын. Ағзия олардың түрлілігіне, есесіне күнде айтылатын әңгімелеріне қарап қатты таңғалды. Бірде көңілсіз ата келсе, енді бірде жас көңілшек қыз, тіпті кішкентай бала да бар. Ағзия оларды әр түрлі тақырыптағы әңгімеге тартып, сөйлескісі келетін. Бірақ Ағзия өзінің ұяң мінезінен олармен әңгіме дүкен құрып, жақын араласуға қымсынушы еді. Бір күні үйге киімі ерекше кескінге толы, түрі де өте қызық, жүзі күлімдеген бір кісі келіпті. Ағзияға оның киінген түрі қызық боп көрінді. Ақ қалпақ, көк түсті костюм киген. Киімінің ерекшелігі сол, костюмның үстіндегі бұлттар көшіп жүреді. Ал аяқ киімінде тамшаққан бейнелер көрінеді. Тура терезеге тиген жаңбырдай болатын. Ағзияға бүгінгі қонақ өте жұмбақ көрінді. Онымен сөйлесіп көргісі келіп, бірақ өте қатты ұялады. Қонақ орналаса бастағанда Ағзияның әжесінің есіне бірдеңе түскендей болды. Ол бүлдірген теруді ұмытып кетіпті. Ал орманның сиқырына сай түсте күн ыстықтап, олар балқып кетеді. Оларды дереу теріп алуға асыққан әжей: «Ой, бүлдірген теруді ұмытып кетіппін. Мен тездетпесем болмас. Түсте бәрі солып балқып кетеді. Ойбай-ай, қалайша ұмытып кеттім», деп себетін алып асықты. Қонақ үстелге жайғасып күлім қағып отыр. Ағзия әжесі үйреткендей келген қонаққа бірінші сәлем берді. Қонақ жылы жүзбен басын изеді де: «Сәлем, Ағзия», деді. Ағзияны үнемі келген қонақтардың оның атын білетіні таң қалдыратын. Бәлкім, ол бұл үйге қаладан келмес бұрын әжесі барлық қонақпен таныстырып та қойған болар. Бірақ бұл сұрақты ол бүгінгі ерекше қонақтан сұрап білмек болды. «Сіз менің есімімді қайдан білесіз?» «Сенің есіміңді бұл орманда бәрі біледі». «Бәрі біледі дейсіз бе? Ол қалай сонда, айтып беріңізші?» Бұл сұраққа жаңа қонақ жауап бергісі келмеді. «Достым, менің кетуім керек, жарай ма?» деп жауаптан қашып, жылдам тұра бастады. Ағзияға сұрағының жауапсыз қалғаны ұнамады. Қонақ жылы жүзбен қоштаса, үйден шығып кетті. Ағзия да үнсіз қалды. Арада бірнеше күндер өтті. Ағзияның әжесі үйге көңілсіз атай қонақтайтын күні сырқаттанып қалды. Оның сырқаттанғанын естіп, қонақ келуден бас тартады. Ағзия әжейдің қасынан бір елі шықпай, оған жәрдемдесіп жүрді. Әжесі түскі уақыттың жақындағанын сезіп, қызына бүлдірген теріп келуін тапсырады. Ағзия әжесінен қанша рет сұраса да, ол бүлдіргендерді нақты қайдан теру керектігін айтпай қойды. Солай Ағзия себетті қолына алып үйден шықты. Айналаның бәрі толған қалың ағаштар. Ағзия қайда барарын білмей сол жаққа бұрылып кетті. Күбірлеп өз-өзімен сөйлесіп келеді. «Не керегі бар сол бүлдіргендердің? Қайдағы балқитын бүлдіргендер өзі? Күнде бір қонақ келеді. Олар менің атымды қайдан біледі? Күнде сөз арасында айтатындары жүрек әлемнің жұмбақ көзі. Қандай мағынасы бар бұл сөздердің?» деп Ағзия жауапсыз сұрақтарды өзіне қойып келе жатты. Кейін үлкен қарағайлар мен жыңғылдардың арасынан біреудің өткенін естіді. Ағзия тұрған орнында тұрып қалды. Құлағын тосып тыңдады. Үлкен жануарға ұқсайды. Демі қатты шығып жатыр. Ағзия артына бұрылғанда дәл артында тұрған дәу аюды көріп, шошып айқай қаға бастады. Аю Ағзияның даусынан кері шошып, қолдарын сермеп, Ағзияның қолына шауып жатыр. Ағзия қорыққаннан одан қорқып қаша жөнеледі де, бір үлкен ағаштың жанына тығылып отыра кетті. Аюдың қолы оның әжесі сыйлаған білезігіне тиіп кетіпті. Жырылып жатыр. Ағзия ентігін басып отыра қалды. Кейін құлағына жуан дауыс естілгендей болды.
Мен тек бүлдіргендер бар ма екен деп соны сұрағым ғана келіп еді. деп күңкілдеп жүр. Ағзия ағаштан сығалады. Бұл аю. Иә, дәл өзі. Жаңағы аю сөйлеп келеді. Ағзия сенбей, одан сайын көзін тарс жұмып алды. Кенет оң жағында бір дыбысты естіді. Бір қоянның аяғы үлкен ағаштың бұтағына қыстырылып қалыпты. Қасындағы қоян оны тартып әлек. Ағзия қарап тұрмай көмекке кірісті. Қоянның аяғын тартып шығарды. Қоян жаралы болса да жанындағының артына тығылды. Ағзия қолын тартып: Қорықпаңдар, мен тиіспеймін, аюларға қарағанда мейірімдімін. Батыл боп көрінген қоян Ағзияның қолындағы әжесі берген күміс білезікті сипай қойды. Ағзияның құлағы тың ете қалды. Сол кезде қорқақ қоян: Рахмет саған, сенде бүлдірген бар ма? деп жай үңіліп, себетке көз салмақ болды. Ағзия сасқалақтап қалды. Жаңа аю, енді қоян, бұл не өзі? Батыл көжек Ағзияға жақындай: Менің атым Салмақ, бауырымның аты Қаңбақ. Ағзия, бізден қорықпа. Әжей саған білезіктің құдіретін айтпаған болар. Егер білезігіңді қай жануар сипаса, сен сол жануардың тілін түсінесің. Енді менің бауырым Қаңбаққа бүлдірген керек еді. Ол аяғын жаралап алды. Әжей үнемі бүлдіргенді теріп әр аңға тарататын. Бүгін әженің сырқаттанып қалғанын естідік. Енді бүлдірген жоқ па? Әжем мені бүлдіргенге жұмсағанмен, оны қайдан жинайтынды айтпады. Мен енді олар балқып кетпей тұрып баруым керек. Оның қайда екенін айтыңдаршы, өтінемін. Себетіңе Қаңбақты салып алшы. Мен саған жолда айтып жүремін. Бауырым қиналмасын. деп қайырды батылдығымен қоймай ақылды көжек. Жарайды, келе ғой Қаңбақ. деп себетіне абайлап көжекті салды. Негізі сен дұрыс келе жатырған жоқсың. Бұл жақта қорқынышты аңдар, тағы басқалары өріп жүреді. Әжей саған үйден шыққан бетте бағыт оң жақта деп айтуды ұмытып кеткен болар. Бұл әлемде жақсының бәрі оң жақта, солай емес пе? Бұл жайлы тіпті білмеймін. Есте болады Салмақ. Білесің бе, бұрын қалада тұрғанда мультфильмдерді көп көретінмін. Сонда ойлаушы едім, бұл өмірде де сөйлейтін жануарлар бар ма екен деп. Қызық. Айнала сен білмейтін қызыққа толы, Ағзия. Салмақ, айтшы, әжемнің үйіне мен келгелі әр күні әр түрлі қонақ келеді. Бәрі мені таниды, бірақ мен оларды танымаймын. Сен оларды білесің бе? Білмеймін, бар білерім, айнала сен білмейтін қызыққа толы. Міне, келіп те қалдық, бүлдіргендер шатқалы. Айнала өте керемет қош иіске толы болатын. Күн шуағында әртүрлі тозаңдар ұшып жүргендей көрінеді. Ағзия бұрынырақ неге әжеммен бірге бүлдірген теруге бармағанмын деп те ойлап талды. Салмақ екі жағы гүлмен көмкерілген бүлдіргенді шатқалына жол бастады. Себеттен Қаңбақта бас шығарып, бұл тамашаға қарап еміреніп те қояды. Ағзия өте балғын бүлдіргендерді теріп себетке сала бастады. Ұзақ уақыт өтпестен Ағзия керекті мөлшерде бүлдіргендерді жинап болды. Ағзия шаруаны бітіргеніне қуанып, қояндарға қарағаны сол екен, олар бақтың есігін жауып қашып бара жатқандарын көрді. Ағзия түсінбей: Салмақ, Қаңбақ, қайда кеттіңдер? деп айғайлады. Олардың күліп қашып бара жатқандарын көріп, Ағзия өзінің алданғанын білді. Дәл осы сәтте аяқ асты су секілді сезілді. Бүлдіргендер балқып, солып, суға айналып жатыр. Ағзияны суға айналған бүлдіргендер аяғынан тарта бастады. Ағзия дауыстап екеуін шақырғанмен, олар мойнын бұрып та қарамады. Ағзия көзін ашқанда өте қараңғы болды. Жанындағы себетті әзер тапты. Сол сәтте алыстан от жарығы көрінді. Жарық жақындай бастады. Жақындай келе шам ұстаған атай екені байқалды. Бұл кім? Кешіріңіз, мен Ағзия боламын. Әжеммен бірге орман арасындағы үйде тұрамын. Ағзия? деп таңғалды әлгі кісі жүгіріп келді. Ағзия оны бірден таныды. Жүзі мейірімге толы атай. Ол үйге қонақтаған кезде Ағзия бұл кісі оған өте жылы көрінді. Әлесінде бұл кісі әжесіне жүрек әлемнің жұмбақ көзі деген сөз айтқан болатын. Және осы іспеттес әңгімелер айтылғанда Ағзия дәл осы сөздерді есе айрықша сақтаса да, мәнін онша ұқпаған еді. Ата, мен бүлдіргендер теруге келіп едім. Әжем ауырып қалды. Оған бүлдіргендер апаруым керек. Қызым, алаңдама. Киімің бүлініп қалған болар. Жарыққа шығайық. Ағзия атаймен бірге үңгірден тысқа шықты. Ағзияның киімі түк бүлінбепті.
Ағзия айналаға көз салды. Бұл үңгірдің артқы бөлігінде бүлдіргендер шатқалының шарбағы орналасқан екен. Қолындағы себетіне қарады. Олар бос тұр. Ағзия мұңая бастағанын көріп, атай Ағзияның себетін алып үңгірден толтырып әкелді. Ата, бұлар қалай солып қалмаған? Бұлар арнайы сақталған бүлдіргендер, ала ғой. Рахмет, бірақ... Ата, мен үйдің қай жақта екенін білмеймін. Мен осында салмақ пен қаңбақ деген қояндар әкелді. Бірақ неге екенін білмеймін. Олар шарбақты кілттеді де қаша жөнелді. Ол жүгірмектер осылай істейді неме? Сені үйіңе апарар едім, бірақ әжең сырқаттанып жатырған соң мен онда бара алмаймын. Маған болмайды. Мен керемет адамды білемін. Ол сені кеш болмай үйіңе жеткізеді. Сізге көп рахмет, ата. Ағзия мен атай көп жол жүрмеді. Орманның шеткі тұсы болса керек, таудан аққан сарқырамаға келді. Ал қызым, мына сарқыраманың ар жағына өтсең саған керек адамды табасың. Ол саған дұрыс жолды көрсетеді. Қызым, есте болсын, ешқашан бұл орманның аң атаулысына сенбе. Олар аң, сен адам. Қанша сиқыр болса да, олар адамдарға адам көзімен ешқашан қарай алмайды. Ата, сізге алғысым шексіз. Сіз өте мейірімдісіз. Деп атайға жылы лебізін білдірді. Ата кетіп бара жатқаны сол еді. Ағзия есіне бірдеңе түскендей. Ата, жүрек әлемнің жұмбақ көзі деген не? Ата артына бұрылды да, сәл кідіре тұрып, күлімсіреп, онанау сарқыраманың артында тұратын сенің жаңа досың айтып беретін болады. Әжеңе дұғай сәлем айт, деп атай қысқа қайырып кете барды. Ағзия сарқыраманың артына енді. Олар жер сән салтанатына толы болатын. Ағзия бұл жерге көзі тоймай қарап тұрды. Бір сәтте сарқыраманың даусы тұншығып қалғандай естілмей қалды. Артына қарап еді, бұл сол жұмбақ қызы. Күлімсіреген жүзбен қарап тұр. Сәлеметсіз бе? Сәлем, Ағзия. Маған бүлдіргеннің жанындағы үңгірді күзететін атай сізді маған көмектеседі деді. Менің әжем ауырып жатыр еді. Оған күн батпай бұл бүлдіргендерді апаруым керек еді. Маған көмектесіңізші, өтінемін. Әрине, көмектесемін, жүре ғой. Жұмбақ кісі Ағзияны ертіп сарқыраманың сыртына шықты. Сіздің есіміңіз кім? Деп Ағзия қызығушылығын жасыра алмады. Әлгі кісі күлімсіреп, Ағзам болады. Танысқаныма қуаныштымын сізбен. Ағзия мен Ағзам жолда үнсіз келеді. Сол кезде Ағзия: Үнемі біздің үйге келетін қонақтар неге бірдей әңгімелерді айтады? Қалайша, біз үнемі бір сөздер айтамыз ба? Иә, мен өте көп байқадым. Бәрі сол айтатыны: орманның көріктігі, адамзаттың жақсы қасиеттері, адамгершілік, әр нәрсенің жақсы жағын көре білу. Бұларды тіпті 5 жасар Рахым есімді балақайда айтып кетті. Ең көп естігенім жүрек әлемнің жұмбақ көзі. Бұл нені білдіреді? Ағзия, расында сұрағын өте көп екен. Мұның бәрін айтқаның өте дұрыс. Үнемі зер салып таңдасаң да бұл сөздердің мәнін түсіне алмағаның маған қызық боп тұр. Енді қарашы. Деп Ағзам Ағзияға бұрылып тоқтай қалып: Адамдар болады. Бұл өмірде махаббатты, бақытты жоқ деп есептейді. Сен ондай адамдардан қорған. Себебі олар өмірдің ең қызық сәттерін бағалай алмайтындар. Махаббат ол ата-анаң, әжең, достарың, елің. Тіпті мына бүлдіргенді әжеңе апаруға асыққаның өзі құрметке лайық махаббат. Ал жүрек сол махаббаттың ажырамас бөлігі емес пе? Жүрек болмаса махаббат болмайды. Махаббат болмаса әлемде мейірім, адамгершілік қалмайды ғой. Сондықтан жүрек бұл өмір әлемнің көзі, жұмбақ көзі. Оны адамдар басынан өткен кейбір жайттар арқылы ғана ұғады. Жұмбақтың шешімін табады. Міне, көрдің бе? Жүрек әлемнің жұмбақ көзі деген осы. Деп ол сөзін аяқтап жүріп кетті. Артынан еріп келе жатырған Ағзия аңтарылып қалды. Ол түсінді. Неге әр келген қонақ оған бойына сол адамгершілік пен махаббатты бойға сіңдірсін деп айтқанын енді ұқты. Жол ұзақ болмай, Ағзия мен жұмбақты шешкен жұмбақжан Ағзам үйге де жетіп келді. Күн ұясына енді кірер шағында олар үйге де жетті. Үйге кіре сала Ағзия әжесіне тазалап бүлдіргендерді берді. Әжесінің қураған жүзі қайта күлімдеді. Ағзия әжесін құшақтай алып:
Әже, сіз аман болыңыз. Мен күнде келетін қонақтардың айтатын жүрек әлемнің жұмбақ көзі деген сөздің сырын ұқтым. Бота ханым, сен бұл жайлы маған сұрақ қоя беруші едің, енді міне өзің де білдің. Әже, неге маған бұл білезіктің қасиетін айтпадыңыз? Мен байғыз аюдан қаша жөнелдім. Ал ол менен бүлдірген сұрапты. Ертең бүлдірген теруге мен барайыншы? Жаным, жарайды дегенің болсын қызым-ау. Ал бүгінгі қонақты ренжітпей дастархан әзірлейік. Әлі саған айтатын нәрсе көп. Жүре ғой құлыным. Дастархан басы ойын күлкімен болды. Ағзияның жаңа досы Ағзам оны орманның бірнеше сырын ашты. Ағзия жаз бітуіне аз қалған үшін өкініп те алды. Себебі бұл орманның барлық кереметін енді көріп бастады емес пе? Келесі күні бүлдірген түйреге Ағзия барып, орманның бар тамашасына көзі тоймай жүрді. Міне, арада бірнеше күндер өтті. Ағзия қалаға қимай оралып еді. Мұғалімнің менің жазғы керемет естеліктерім атты тапсырмасына шығармай етіп, орман қызықтарын айтты. Тіпті Тастыз деп аталатын өзенде болды. Өзеннің екінші жағасына жету үшін ешқандай көпір, ешқандай кешіп өтуде керек емес еді. Аяқ басқан жеріңе өзен астындағы тастар көтеріліп шыға келеді. Сондықтан оның аты Тастыз деп аталған. Және деп Ағзия сондай махаббатпен шығармасын оқыды. Бірі Ағзияның шығармасын қиялға баласа, бірі оның бәрін көз алдарынан елестетіп қызығумен отырды. Сабақ аяқтала сала, үйлеріне жиналған балалар Ағзияны қоршай алып, дәлізде шуласып, орманды әлемге байланысты сұрақтарын жаудырды. Сол сәтте Ағзия дәлізде таныс бейнені көрді. Бұл оның ең жақын досы, орман әлемнің құрметін танытқан ерекше кескінді костюммен жаңбыр тамшылатқан әйнектей бейне берер туфли киетін сол баяғы күлім қаққан Ағзам. Ол алыстан дауыстап: жүрек әлемнің жұмбақ көзі деген сөздің сырын ешкім айтпа, өздері тапсын деп күлімдеген жүзбен көзін жұмды да жоқ болды. Бұл бейне Ағзияға ғана көрінді. Ағзия күлімдеп: жарайды Ағзам деген сөзді айтты. Достары оның бұл сөзді не үшін айтқанын түсінбей қалды. Солай Ағзия орман әлемнің құпиясын ұға отырып, бұл өмірдің де құпиясын ашқандай болды. Егер махаббат болмаса, бұл әлем құрып кетуші еді ғой. Адамдар қадір, адамгершілік, бақыт, достық, қуаныш және басқа да ең ұлы қасиеттер мен сәттерді ұмытушы еді. Ағзия кішкентай бала жүрегімен осыларды ұқты.